Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Нуракон. Достар, бүгін біздер деген Roblox ойынын ойнайтын боламыз. Достар, бастамай жатып лайктарыңызды және каналға тіркелулеріңізді сұраймын. Так, бүгін біздер Robloxта осы жақында хит болып жатқан осы бір клавиатура басып бір тез жүгіру керек па, в общем, сондай бір ойын хит болып жатыр екен. Бүгін соны ойнап көретін боламыз. Енді жаңа бір рет кішкене ойнағам дамытып. Енді көреміз енді. Сіздермен бірге дамимын. Так, в общем, былай жүгіруіміз керек па? Сосын уровень толтырамыз дегендей бар сосын тағы. Так, көтеріп тастайық. Мен жаңа бір рет перерождение жасаған болатынмын. Так, уровень 17. Давай, давай, көтеріл, одан да көтеріл. 18, 9000 скорость. Мен жаңа негізі 10000 скоростьқа дейін барғам. Мен не екенін түсінбедім. Енді 50-ші уровеньге жетуіміз керек, ема. Вообще біреулер вообще триллионға дейін алып барып жатыр ғой да. Кейбіреулер вообще кварда миллион ба сондай, в общем. Миллиард, триллион, триллиард, вообще квадриллион бе еді, сондай қылып айтылатын ба еді. Соған дейін барып жатыр ғой да табу адамдар деген. Көбісі осы түсіріп жатыр екен. Сіздерге де түсірейін дегем. Еще бір жағынан бұл деген АСМР, АСМР не ау деймін, ойын ау деймін, сол үшін шығарылған ау деймін. Дауысының өзі кайф қой. Еще басқа да звуктар болады, бірақ осы звук ұнады. Енді хит болып жатқан звук қой, калькулятор. Не, клавиатуранікі. Так. Так, мына жаққа тұрып алайық. 22 000 скорость мен ана жаңа осы жеріне өте алмап едім. Скорость жете ме екен? Ой, жетпейді екен, жетпейді екен. Так, әлі бізге даму керек. Әлі даму керек екен. Әлі бізге болмайды. Егер осы ойында кішкене бір дамып, егер актив жоғары болса, мен әрмен қарай жалғастырып, достар, осы үш икс, тоғыз икстіктерге енді бір донат салып, енді алатын шығармын. Сосын стрим жасап, осыларды сіздерге, яғни ойнататын боламын, яғни 300 теңгеге, біреуін 500 теңгеге сөйтіп сататын боламын. Ол үшін давайте мені қолдап кетесіз, қолдап кетіңіздер енді, арзанға сататын боламын. Ой, мынау енді келген бәсе. А, аналарға барып жатыр. Ей, мынаған келсейші, анау бір не нуб қой жаңағы. Походу білмейді ау деймін, енді келіп жатыр ау деймін. Так, 36 000 скорость. Давай қырық мыңға дейін жеткізейік. Сосын жүгіретін боламын. Жаңағы жерге тура баратын боламын. Мына жиырма жетінші уровеньге дейін көтеріп тастайын. Так, болды, кеттік ал. О, скорость біршама көбейді, иә? Да, да, көбейді, көбейді. Бұның датабы екінші әлемі де бар екен. Ол әлем вообще қызық. Мен TikTok'тан осы, ютуберлердің сол екінші әлемін ойнап жатқанын көргем. Кәдімгі екінші әлемі қиын әрі қызық екен. Оған көп скорость керек, бірақ триллиондық скоростар керек ау деймін. Давай, ой, ой, жеттім. Ай, өзім қуып кеттім, походу, походу өзім қуып кеттім. Давай, кеттік, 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 кеттік. Оған барам дегенше менде елу мың скорость болатын шығар. Имананың дауысы кайф ше. Кәм АСМР сияқты. Так, негізі Robloxтың почти көп ойыны хит болады. Укради Брейнрот деген сияқты ойындар хит болады осы. Ой, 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 жеттім. Және, блин, қалай ема? Тоқташы, қазір кішкене елу бес мыңға дейін жинап алайыншы. Давай, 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 давай. Жүгір, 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 жүгір. Качать ет өзіңді, качать, качать ет. Давай, кеттік ал. Ой, жүрген сайын да көбейе береді скорость негізі. Так. Былай, былай. Мына жерде негізі ара болатын еді. Қайда кеткен? Бүгін, походу, ивент ау деймін бұдан. 9-да ивент па деп жатыр еді жаңа. Мен бұл ойынды енді ойнап жатырмын да ше просто.